Үйге екі мамам келді, сестрам келді, тәтем келді, папаның сестрасы. Сосын екі папам келді. Сондай суета болып жатыр. Кеше Данелияның туған күнін тойладық. Еще менде бір андай вопрос болып жатыр. Мен қазір 3 өлең дайындап қойдым. Бөлек-бөлек шығарайын ба, или полный альбом болып шығарып, тағы ішіне әндер қосайын ба деп ойланып жатырмын. Бізде Қазақстанда вообще негізі көп адам альбом істемейді ғой. Қалай болады екен деп тұрмын. Сол альбоммен концертке шығатын қып капец басқаша жанрда болып жатыр. Менің 2018 жылы шығарған әнім бар, температура деген. Ты так манишь, я безнадежна деген. Бұрында енді білмедім ғой, дистрибьюторство, площадкаларға қалай шығару керек дегенде. Дұрыстап перебит жасап, новыйдан жазайын ба деп ойлап жүрмін. Көп нәрсе ойлап жүрмін негізі. Сосын жаңағы өлеңдеріме клип түсіру керек. Енді каждый әніме клип түсіріп, ютубқа салып жүрмін. Пытаюсь. Анда-санда 10 миллион просмотр болды бір айда. Құттықтап қойыңыздар. Мына екі мамам келді. Жоқ, бізде теплік болды. Астарына суық тиіп қалмасын. Ертең бала туамай қаласын. Жолшыбеков семьясын көбейтіп жатырмын мен жалғыз өзім. Всем пока, осымен менің влогым бітті. Знаешь, я сама классно каталась, я сама не падала. И я вот так, она была хламасында, мына қолыммен баланы ұстағанда, мына қолыммен на левую руку, я вот так решила себя поддержать. Поэтому никому нельзя в жизни помогать. Нет, не помогать, просто неге ана балаға жанталасып жүріп Менің Балхадиша деген тәтем бар. На коньках буду кататься деп. Я же классно катаюсь на коньках. Просто ребенку хотела помочь. Вот так вот получилось. Жасы 70-ке келіп қалды ғой, негізі.